Саламатсыздар ма? Бұл мен 4-ші сабағым. Бүгін біз тамақталу аппаратын өтеміз. Builder-ді ашайық. File, New, Other, Console Wizard. Керекті кітапхана файлдарымызды енгізейік. Ал енді тамақталу операциясы мақсаты, біз көптеген шартты қоя аламыз. Бүгінгі практикалық жұмысымыз ол, бір мән енгізу арқылы үш шарт береміз. Егер ол екіден кішкентай болса, онда y-ке x енгізілген санға 4-ті қосу арқылы y-ке табамыз. Ал егер енгізілген сан 2 мен 5-тің арасында болса, онда сол енгізілген санды 3-ке көбейтіп 8-ге қосамыз. Ал егер енгізілген саны 5-тен үлкен болса, онда сол енгізілген санды 2-ге көбейтіп, бір сан алып тастаймыз. Бағдарламаны бастайық. Бұл жерде бүтін сандармен жұмыс істейтін float типін аламыз. Мәліметті экранға шығарамыз. Апперсантты ұмытпаймыз. Ал енді шарт береміз. Егер x кіші 2-ден онда y-тен x плюс 4. Әйтпесе, егер x үлкен 2 және 2 апперсант белгісі x кіші 5 онда y-тен 3 көбейту x плюс 8. Әйтпесе, егер x үлкен 5 онда y-тен 2 көбейту x алынған 1. Мәліметті экранға шығарам. y-тен процент f y-кеч. Ал енді тексерейік. X мән енгіземіз. Мысалы 1. Мысалы 1. Y 5-ке тең болады. Егер 3-ті енгізсек, Y 17-ге тең болады. Егер 16-на, Y 31-ге тең болады. Міне осымен бітті, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше.